Бүгін Астанада отандастар форумы өтті. Оған шетелдегі ғылым, білім, мәдениет, бизнес, медиа және саясат сынды салалардың көрнекті өкілдері мен белгілі қайраткерлер қатысты. Олардың қатарында Америка, Германия, Франция және көрші елдерден келген отандастарымыз да бар. Әлемнің әр қиырында тұрып жатқан қазақтардың басы бүгін Елордада қосылды. Сөз жақсысы тіл бар да, гүл жақсысы жаз бар да. Кезінде шалқып қалмасаң, кәрілік деген кескелер тіретін терең құздарға. Екі аяқпен бұл дүниеде шақырған жерден құр қалмайды. Отандастар қоғы шақырған екен, ләппай деп кеп қалдық. Отаннан жырақ тұрса да түбіміз қазақ, атамекеніміз Қазақстан деп 40 елден 200-ге жуық отандасымыз келді. Олар шетелде ғылым, білім, мәдениет, бизнес, саясат сынды салалардың белді өкілдері. Қиырдағы ағайын Қазақстанның да дамуына үлес қосуға ниетті. Отанымыздың өркендеуі үшін бірге жұмыс істейік. Сол себепті бірнеше ұсыныстарым бар. Қазақ бизнесін ілгерілету, шетелдегі өз қызметін кеңейтуді қалайтын қазақстандық кәсіпкерлер мен стартаптар үшін платформалар мен инкубаторлар құру. Түркиядан келетін, Қазақстанға келетін инвесторларды тартып отырмыз. Әсіресе энергия саласында 4 жыл болды. Енді Алматыда сол жұмыстардың артында жүрміз. Энергия саласына, газ саласына білесіз енді өзіңіз. Қазақстанның программасы бар. Бүкіл Қазақстанның ең кішкентай ауылына шейін газдандыру. Шеттегі отандастарымыз бірқатар проблеманың шешілмей келе жатқанын да айтты. 2 жыл болды бізге шетелдің қазақтарына енді осы Иранның қазағына виза бермей жатыр. Енді бізге айтады, сіз қазақтығыңызды дәлелдетіңіз дейді. Бірақ бізде осы Ирандың ішінде ұлт дейтін ондай зат жоқ. Жазылған документ, сол құжаттардың ішінде біз енді білмейміз қалай дәлелдетуге қазақ екенімізді. Тек қана деген өз түріміз, салт-дәстүріміз, тіліміз өзіміз білеміз ғой енді. Жеті атасын жатқа соғады, ана тілінде де сайрайды. Бірақ өкінішке орай ол жақта деген мектеп жоқ. Біз енді үйде сөйлеп, сонда қазақша тілін сақтағанбыз. Енді бұрыннан да айтқан, тілі өлген халық, тірі өлген халық дейді ғой. Бізге деген сол көмек керек. Мектеп жоқ бізде, ар жақта газет жоқ, кітап жоқ. Біз өзіміз үйрендік. Қазір енді 100 жыл болды сақтадық тілімізді, салт-дәстүрімізді, бірақ болашақта айта алмаймын. Не болды мама десем, кірме, есікте тұр. Кіргенде бірінші төбеңге қара, қазақтың қара шаңырағы осы үй. Далада сен түрік боласың ба, американдық боласың ба, кім болсаң бол, үйге кіргенде қазақ боласың, қазақша сөйлейсің деп айтты. Сөйтіп бізді тәрбиелеген Түркияда. Ал медиа саласының белді өкілі Арман Давлетьяров балаларының ана тілінде сөйлеу үшін қалай тәрбиелеп жатқанын айтты. 2 месяца назад, 2 ай назад я привозил своих детей старших сюда в лагерь в Боровой. Они приехали в первый раз, они там юрты строили, на лошадях катались, учили казахский. Я говорю, что запомнили из языка казахского? Они много слов знают предложениями, а здесь они говорят, папа, нам одно понравилось, нас ребята научили. Я говорю, что? Я говорю, как вам не стыдно так говорить? Арай Сугурбай, Ерлан Сарманов, Атамекен, Бизнес Арнасы.